Салем, достар! Всем привет! В эфире Балалар Ньюс. Дорогие телезрители, поздравляем вас с праздником Дня Единства Народа Казахстана. Құрметті көрермендер, Қазақстан халқының бірлігі күні құтты болсын. Как раз в сегодняшнем выпуске вы увидите, как жители нашего города отметили праздник Дня Единства. Тағы өткен аптада таланты балаларға арналған бірнеше сайыс өтті. Вы вновь окунетесь в мир очаровательной природы. Детишки нашего города отметили еще один праздник – День птиц. Осы жолы балалар қандай саяхатқа шыққан екен. Достар, сіздерді там қалдыратын экскурсия күтіп тұр. Бізбен бірге болыңыздар. Об этом и многом другом расскажем мы, Искандер, и я, Ирина. Смотрите самые интересные и детские новости только у нас в Балалар Ньюс. Не пропустите! Құрметті көрермендер, сіздерді Қазақстан халқының бірлігі күнімен құттықтаймыз. В нашей стране проживает более 130 национальностей, и мы желаем нашей стране процветания и успехов. Осы мерекеге орай шақарымызда қаншама іс-шаралар өтті. Ал Ира, демалыстарды қалай өткіздің? Я здорово провела праздничные дни. Интересно, а что делают жители города в этот замечательный день? Дәл осы туралы біздің жас тілшілеріміз айтып береді. Экранға назар аударыңызда, достар. Сәлем, достар. Алып шахарымыздың 152-ші балабақшасында 1 мамыр Қазақ халқының бірлігі күніне арналған мереке өтіп отыр. Ол мерекенің ең соңын дейін көру үшін бізбен бірге болыңыздар. 1 мамыр Қазақстан халқының бірлігі күні. Бұл күнді еліміз үлкен қарқынмен атап өтуді дәстүрге айналдырған. Балабақша тәлімгерлері қазақ, татар, орыс, украин, кәріс, үнді тағы басқа ұлттарының киімін киді. Бұл күні әр ұлт өкілдері мол дастархан жайып, қонақтарға ұлттық тағамдарын ұсынды. Қазақ халқы өте бай халық. Қандай ұлт өкілі болса да, оған ішкен асын жерге қойып қарсы алады. Ал енді біз қазақ халқының дастарханында тұрмыз. Қазақ халқының басты тағамы қандай? Ең басты тағамы қонаққа тартылатын бас. Басты құрметті адамға береді. О, балалар, мына жерде кең дастархан жайылыпты. Бұл қай ұлттың дастарханы екен? Сұрап көрейік. Апай, бұл қай ұлттың дастарханы? 1 мамыр ынтымақ күніне арналған бұл украин ұлтының дастарханы каравай деп аталады. Өзбек халқының ұлттық тамағы қандай? Өзбек халқының ұлттық тамағы таңертеңгі палау. Татар ауылының басты тағамы катлама деп аталады. Қазақша айтқанда қаттама. Бұл орыс ауылының дастарханы екен. Олардың басты тағамы қандай болады екен? Сұрап көрейік. Каравай. Біз онымен барлық қонақтарды қарсы аламыз. Осы шарада бүлдіршіндер ән салып, би билеп келушілердің көңілін көтерді. Дос құшағын елге ашқан. Тілегіміз бейбіт күн, ашық болсын, кең аспан. Бұл мерекені біз асыға күттік. Ұлттық мерекеде әртүрлі елдер болады. Осындай іс-шаралар балаларды ұлтаралық бірлікке баулып, жеке тұлға ретінде қалыптасуға көмектеседі. Балалар кішкентайынан, 2 жастан бастап білсін, үйренсін, бір-бірімен дос болсын, бүкіл халық бір-бірімен дос болсын деп, сонда үлкен шара жасап жатырмыз. Бұл мейрамның басты мақсаты ұлан байтақ елімізде тату-тәтті өмір сүріп жатқан 130-дан астам ұлт пен ұлыстың басын қосу, бірлікке шақыру. Қайсар Нұрғали, арнайы Балалар Ньюс үшін. Всем привет! Сегодня 1 мая, и сегодня отмечают День Единства Народов Казахстана. Все поют, танцуют, веселятся. В общем, смотрите, где и когда этот праздник проходил. 1 мая наша страна отмечает День Единства Народов Казахстана. Праздник дружбы, понимания и согласия отметили во всех школах нашего города.
так, в общеобразовательной 114-й школе тоже прошло концертное мероприятие. Ученики пели, танцевали и рассказывали стихи ко Дню Единства. Каждый класс представлял одну из национальностей, среди которых были казахи, корейцы, ингуши, татары, украинцы и другие. Школьники выступали в национальных костюмах и танцевали народные танцы. Некоторые участники рассказали, что значит для них этот праздник. Мой класс представляет Корею. А что значит для тебя праздник? Для этих народов Казахстана? Ну, это значит дружба народов, это значит мир вокруг. Что значит для тебя этот праздник? Мир, чтобы не было войны. Народы не ссорились. Наша страна была очень дружной. Вот так прошел праздник от неедиства народов Казахстана. А с вами была я, Маша Цай. Ынтымақ түбі игілік, тірлік, тірлік түбі бірлік, деп халық жай айтпаған. Біздің мемлекетімізде 130-дан астам ұлт пен ұлыстың өкілдері тату-тату өмір сүріп, еңбек етеді. Да, это и правда замечательно. Дорогие друзья, живите в мире и любви. Трудите всем во благо. Весны желаем для души и ласкового мая. Біздің отбасымыз, біздің күш-қуатымыз. Смотрите далее сюжеты про этот праздник. Мамыр бірлік күні елімізде осы мерекеге байланысты көптеген іс-шаралар өтіп жатыр. Осы мерекелер жайлы сіздерге мен Сәнім Исламғазы баяндап беретін боламын. Қазақстан халқының бірлігі күні 1996 жылдан бастап тойлануда. Шаһарымыздың барлық жерінде тойланып жатқан мейрамдардың бірі Алматы мемлекеттік бизнес колледжінде өтті. Студенттер әртүрлі ұлттардың салт-дәстүрлерін көрсетіп, ән айтып, би биледі. Әр ұлт өздерінің өзгеше тағамдарымен, киімдерімен ерекшеленіп тұрды. Бұл іс-шараның өсіп келе жатқан ұрпаққа берер тәрбиелік мәні зор екенін ұйымдастырушы айтып берді. Осы мерекелік шара арқылы біз жастарға ұлт бірлігін, татулығын, достығын насихаттаймыз. Осындай мерекелердің арқасында Қазақстан халқында тұрақтылық пен бірлік орнайды. Бұл іс-шара жарыс түрінде ұйымдастырылғандықтан студенттер бар ынталарымен дайындалды. Қатысушылардың айтуы бойынша дайындыққа көп уақыт кеткен. Жақсы өтті. Бүгін бәр бір өнерлерін көрсетіп, жақсы өздерін танытты, өздерін көрсетті. Әр бір ұлтта өзіміздің бірлестігіміз бірге екенімізді бәрін таныта білдік. Әр бір ұлт өзінің достастығын, бірлестігін осы мерекеде көрсете білді. Студенттердің еңбектері еш кетпеді. Әр қатысушыға номинациялар бойынша мақтау қағаздары беріліп, қатысқандары үшін алғыс білдірілді. Бүгінгі мереке жақсы өтті. Сіздермен бірге болған Сәнім Исламғазы, Назерке Қабыл, арнайы балалар ньюс үшін. Я поздравляю весну от Казахстана и желаю счастья белого неба. Хам Казахстанлықлане, бірінші май праздник пен тәбірікләйме, шын жүргімдің. Узақ өмір тілейме, саламатлік. Желаю вам здоровья, счастья, чтобы в этот день никто не погиб. С праздником единства народа Казахстана. Желаю вам счастья, здоровья и всего наилучшего. Праздником! Достық дегеніміз не? Дружба – это когда люди живут в мире и согласии. Тағы қалай ойлайсын. Достық дегеніміз не? Дружба – это когда у тебя есть хорошие и верные друзья. А зачем ты это у меня спрашиваешь? Достық туралы сенің ой-пікіріңді білгім келген. Сол үшін сұрадым. А, ну давайте тогда узнаем еще и у детишек, что они знают про дружбу. Андрей, мы тебя внимательно слушаем. Скажи мне, пожалуйста, что такое дружба? Дружба – это игра, когда вместе
и делятся игрушками. Это те, кто всегда-всегда дружат. Это когда человек с кем-то разговаривает, и он его уважает и ходит к нему в гости, и ему дает поиграть в игрушки. Скажи, а что значит настоящий друг? Настоящий друг – это когда это не ссорится. Друг настоящий – это который дружит со всеми всегда. Мы просто тогда день рождения мы вместе играем, игрушки дарим. Это когда с ним играешь и делишься игрушками, а он тебе мне дает. Не дерется. И никогда не дрался с ним. А что будет, если настоящие друзья поссорятся? Тогда дружба окончена. Ну, можно даже друзей покинуть. Ссорятся друзья, это потому что один толкнул, и другой с ним тоже толкнул. И они поссорились. Дружба окончена. Чтобы понять, как с ними дружить или зачем им ссориться. Если кто-то игрушку взял, отбирает, они потом помирятся. Все равно же надо отдать, кто первый взял. Достар, сендер сиқырға сенесіндер ме? Волшебство? Я? Нет. Такое только в сказках бывает. Ертегілерде дейсің бе? Ал қандай ертегіні сен ұнатасың сонда? Ну, очень хорошая сказка. Про Белоснежку и семь гномиков. А еще про золотую рыбку. Тоже вариант. Ага, алтын балық. Ира, сен сиқырға сенбей ақ қой, бірақ мен сенемін. Правда, что ли? Когда же рыбки исполняли желание? Вы такое когда-нибудь видели? Мен көрдім. Андрей көрді. Және Қайсар да сиқырды тамашалады. Балықтар расымен сиқырлы екен. Тамашалаңыздар. Тогда... Абракадабра. Сәлем, достар. Бүгін біз форель қожалығына келдік. Бұл жерде біз форельдің қандай тағамдық құндылығы бар екен, және олардың тарихын жетік меңгеріп деуге болады. Біз өмірге болыңыздар. Вау! Давайте, давайте, давай! Держи ее! О, қандай керемет балықтар! Апай, бізге бұл балықтар туралы айтып беріңізші. Я бұл хан балығы. А сколько примерно икры откладывает она? Ну, примерно они, если икру выжимают, то вот такой маленькой чашке целая полная икра дают, если 3-4 килограммовая рыба. А олар улықтарын қашан шашады? Февраль айында шашады. Здесь так много красивых и прелестных рыб. Друзья, мы с вами поговорили о празднике, о рыбках. А о чем теперь же нам рассказать? Достар, мне тағы бір ерекше жаңалық. Енді құстар туралы әңгімені қозғайық. Так, у нас сегодня день животных, да? Солай да айтуға болады. Ал негізі, келесі бейнематериалымыз құстар туралы болады. Я про птичек сама могу рассказать. Слушайте, птицы – это живые существа, которые умеют летать, вьют гнезда. А зимой улетают в теплые края. Я Ира. Бірақ мен де айтатын бір ерекше жаңалық бар. Да что же это такое? Я вроде все про птиц рассказала. Жоқ, Ира. Менің айтарым, достар, шахарымызда құсар күнін атап өтті. Сол күні қаламыздың оқушылары құсарға ағашының басынан ұялар салып, үйшіктер орнатты. А, вот оно что, скворечники. А день птиц? А что это за день такой? Сен білмейсің, бірақ та мен де білмеймін. Сондықтан, Алижан, құлағымыз сенде.